Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге пепперони пиццасын дайындайтын боламыз. Оригинал соус дайындау үшін бізге қызанақ қажет болады. Мендегі банкідегі қызанақ қабықтарын аршып аламыз да блендерден өткізіп аламыз. Негізінде свежий қызанақты пайдалануға болады. Дайын болған қабығы аршылған қызанақты блендермен өткізіп алып, енді сарымсақты майдалап тураймыз, немесе үккіштен өткізіп алсаңыздар болады. Енді қазанымызға міндетті түрде зәйтүн майын қолданамыз, яғни оливковое масло. Бізде маймен, басқа маймен алмастыруға болмайды. Соустың дәмділігі осы зәйтүн майымен үстіне қосылатын орегано специясына байланысты. Яғни ресторандағы пиццаның соусы. 5 ас қасық зәйтүн майының үстіне сарымсағымызды салып, жақсылап 1-2 минуттай қуырып аламыз. Қатты қызартпаймыз. Үстіне орегано бұрышын себеміз. 1 ас қасықтай. Қызыл бұрыш немесе паприка жарты шай қасық татымына қарай. Оны да 2 минуттай қуырып алып, үстіне блендерден өткізіп алған қызанағымызды құямыз. Оның үстіне бұрыш саламыз. Баяу отта 10 минутта пісіп алу керек. Енді соусымыз суығанша енді пиццаның қамырын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге ұн қажет. Жылы судың үстіне тұз, құмшекер, 1 ас қасықтай құмшекер. Үстіне дрожь саламыз, жақсылап араластырып аламыз да ұнның үстіне құямыз. Және қамырымызға 2 ас қасық көлемінде зәйтүн майын, міндетті түрде зәйтүн майын құямыз да қамыр илеп аламыз. Жұмсақ қамыр. Илеп аламыз. Енді оны алып июін қандырғанша кішкене 5 минуттай илеп аламыз. Жақсылап бетін жауып, табағымыздың жарты сағатқа, 20 минут жарты сағатқа қоя тұрамыз. Яғни бетіне қоятын начинкамыз колбаса, сыр. Колбасаны қолданбаймын десеңіздер, піскен ет, фарш қолдансаңыздар болады. Ал көтерілген қамырымызды 2 бөлікке бөліп аламыз да қамырымызды жая бастаймыз. Маған жаңағы листтің теріс беті ыңғайлы, пергамент қағазды қолдануға болады. Жиырылып кете бергесін жайып жатқан кезде маған ыңғайсыз да, сол себепті листтің кері бетін қолданамын. Теріс бет, яғни қамырымызды жақсылап жайып алып, үстіне соусымызды, суыған соусты құямыз да, бетіне сыр, колбасамызды қойып 8 минутқа, яғни пешіміздің ең жоғары градусына қойып 7-8 минутта пиццамыз дайын болады. Мінекей, ас болсын. Міндетті түрде жасап көріңіздер.